республикалық бюджеттің 69 миллиард теңгесі игерілмеген. Бұл туралы бүгін еліміздің премьер-министрі Асқар Маминнің төрағалығымен өткен үкімет отырысында айтылды. Қазына қаражатының игерілмеуіне жол берген әкімдер мен мемлекеттік органдардың басшылары сынға ілікті. Бөлінген ақшаны игермеген ведомстволар көшін экология, геология және табиғи ресурстар, ауыл шаруашылығы, ішкі істер министрліктері бастап тұр. Экология, геология және табиғи ресурс министрі Мағзұм Маратұлы. Сіздерде 12 миллиард теңге қаражат игерілмеген. Құрметті Асқар Ұзақбайұлы, 11 ай қорытындысы бойынша игерілмеген сома 12 миллиард теңгені құрады. Бұның негізгі себебі вегетациялық кезең аяқталғаннан кейін дренаждық жүйелерді реконструкциялау бойынша жұмыстар басталды. Алайда желтоқсан айында игеру деңгейі күшейтілді. Бүгін жеткізушілер орындалған жұмыстардың барлық актілері бойынша қазынашылық органдарына төлемдер жолданды және жылдың қорытындылары бойынша 99%-ға жетеміз деп ойлаймын. Ал аймақтар бойынша Түркістан облысы мен Шымкент қалалары бөлінген қаржыны игере алмай жатыр. Премьер-министр алдағы бір апта ішінде барлық министрліктер мен әкімдіктерге толық игеруді қатаң тапсырды.